الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قمبات باورلار، أبكي قرندستار، مني قسيت رمضان أين قرساندا بس سيزير من برغي إمام أولي إمام داردن بره осы үмметке ілім нұрының жарығын алып келген және ол барша мұсылмандарға аты әйгілі болған имам ан-Науаидің Риядус-Салихин кітабынан Рамазан айындағы ораза туралы бабын оқуға кірсеміз. Аса жоғары Аллах осы ісімізге жеңілдік сұраймыз. Сонымен قال مؤلف رحمه الله تعالى وصي كتابة جزوشي إمام نووي وصي كتابنن 217 بابن باب وجوب الصوم رمضان وبيان فضل الصيام وما يتعلق به ديدا يعني بل بابتن أتاو رمضان عندها ورزا أستودن من دكتلغ جاني ورزا أستودن أرتخشلغ және сол оразамен байланысты нәрселер туралы дейді. Сөйтіп имам ан-Науаи осы бапты ең алдымен өзінің әдетіндегідей басқа баптарды бастағандай аса жоғары Аллах тағаланың сөздерімен бастайды. Қала Аллаху тағала: «Я айюхаллазина аману, кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин қабликум». إلى قوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وأما الأحاديث فقد تقدمت في باب الذي قبله. وصى آيات келтіріп, яғни аса жоғары Аллаһтың: «Ей иман келтіргендер, сендерге сендерден бұрынғыларға парыз етілгендей ораза парыз етілді». Және осы сөздерден бастап Рамазан айы ол сондай бір ай, онда Құран адамдарға тура жол және түсіндіру ретінде және жаман мен жақсыны ажырату ретінде хақ пен батылды ажырату ретінде Құран түскен ай. Және кім сол айды көрсе, онда ораза ұстасын, ал кім ауру болса, немесе сапарда болса, онда басқа күндерде оразасын ұстасын деген аяттармен осы бапты бастайды. Осы баптың, осы аяттардың түсіндірмесінде Шарх ибн Шархында ابن سيمين رحمة الله عليه بلايد سوزي تيدا قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب وجوب الصوم الرمضان وبيان فضل الصوم وما يتعلق به. كتابتن قرص روشسة الله خون رحمنا بوليسن بل بطة رمضان عند ورزا استودن بارز جني ورزان ارتخشلغ جني ونمين بايلانست نرسلر ديب عطاده. ذكره رحمه الله تعالى بعد الكلام على الزكاة. إمام النووي بول بابت زكيت بابنان كين عطب قصب قصب كتابقا قصب عيدت. لأن هذا هو ترتيب الذي جاء في حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في مساءلة جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان والساعة والأمراتها. ويتكينا يعني إمام النووي وصى ورزا ترال بابت زكيت بابنان جين كيلترجينا بول جبريل عليه السلام پیغمبر مزاكيل برنش إسلام ترال سوسن إيمان ترال سوسن إحسان ترال сұраған хадисіндегі тәртіпке сәйкес келеді. Яғни бұл жерде Джибрил алейхиссалам пайғамбарымызға келіп «Ахбирни анил ислам» дейді ғой, маған ислам туралы хабар бер дейді ғой. Сол жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әл ислам,
Yani İslam bu senin La ilahe illallah Muhammed Resulullah de kuvvetlik birum. Sodan kiyin namaz okuyum dedi. Sodan kiyin zikir birum girip dedi. Sodan kiyin varaza ustam Ramazan ayında. Sodan kiyin ne dedi? Kajlık kabarın girip. Kajlık kabarın girip. Ne olursa hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Оразаны Рамазан айындағы зекеттен кейін қойды. Және имам Ан-Навави осы бапты зекет бабынан кейін қойғанының да себебі осы да дейді. Сауму Рамадан хуа таъаббуду лиллахи субханаху ва тааля би таркил акли ва шурби ва джимаи мин ат-тулуъи аль-фаджри иля гуруби аш-шамси. Хаза хуа الصيام. سوسن شيخ حسين الله خن رحمنا بوليسن رمضان يعني ورزانن نسم بيريد انختماسن بيريد. اول ايتادا ورزا بول الله قا قلشلق ريتنده تان اتقاننن كن باتقانغا دين تماق جيوده اكي بومسا الدي برنسينا اشوده نمسي قصلوده يعني ايلمين قصلوده тастау дейді, тәрк ету дейді. Және осы міне ораза дейді. Яғни ан йатаъаббадал инсану лиллахи биттарки хазихил ашйа. Яғни бұл жерде таъаббуд деп айтуы бекер емес. Өйткені бұл жерде құлшылық ретінде, Аллаһқа құлшылық ретінде тамақ ішпеу. Яғни кейін бұл туралы осы жерде шейх Хусаймен айтады, өйткені ішпеу, жемеу басқа себептермен болуы мүмкін. Мысалы, біреу диета ұстайды, немесе біреу денсаулығына зиян, немесе басқа да себептермен. Бұл жерде оразада адам тамақпен, ішуден, немесе басқа да оразаны ашып беретін нәрселерден не үшін тыйылады? Аллаһқа құлшылық ретінде тыйылады. Сондықтан да бұл жерде таъаббудан деп келген. Ла ан يتركها على عادتي أو من أجل الحمية بدنية لكنه يتعبد لله بذلك يعني ول بنا يعني جيب شودة يعني جنس تقط نست ول برأديت خرب قاسيان نمسي وزنن دينيسني بر пайда келтіру немесе оны бір қорғау ретінде, диета ретінде емес, бірақ Аллаһқа құлшылық ретінде не істейді дейді, тәрк етеді дейді. Юмсику ани-туами ваш-шурби ваш-шараби ва никах. Яғни өзін өзі тамақтан және ішуден, ішімдіктерден және неден әйелімен қосылудан тыяды дейді. Казалика саирул муфтирати мин ат-тулуъи аль-фаджри иля гуруби аш-шамси. Тура сол сияқты басқаларда аузын ашып беретін, яғни оразасын бұзатын нәрселерден таң атқаннан кешке күн батқанға дейін ол тыйылады дейді. Ва мин хилали рамадан иля хилали шауал. Яғни рамаданның басынан мен шауалдың басына дейін. Сонымен оразаның екі шегі бар екен. Біреуі күнделікті шек, бұл не? Азанғы таң атқаннан бастап кешкі күн батқанға дейін тыйылу. Ал айлық шек ол не? Рамазан айының басталуынан, ай көрінуінің және Шауал айының көрінгенше неден тамақтан, ішіп жүрген күндіз күні және жыныстық қатынастан және басқа да оразаны бұзатын нәрселерден тыйылу. Сиямур Рамадан ахаду арканил ислам. Рамазанның оразасы бұл исламның рүкіндерінің бірі. Хазихи манзилатуху фид-динил ислам. Және осы оның ислам дініндегі орны. Яғни ұлы орны қандай екен? Өте ұлы. Өйткені исламның бес парызының бірі. Ва хуа фардун би ижмаил муслимин. Және ол бүкіл мұсылмандардың бір ауызды пікірі бойынша ол парыз болып табылады. Ли далалатил китаби ва суннати аля залика. Бұған Құран, яғни Аллаһтың кітабы, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның сүннеті не болады? Дәлел болады. Сумма закара аль-муаллифу рахимаху Аллаху
الآيات التي تدل على هذه فقال على هذا فقال سودان كين مؤلف رحمة الله عليه وصغن دليل بولاتن نرسلر ده كيلتر نريد الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دل. أي إيمان كيلتر بندير سندرگي سندردن برونغلارغا پارز اتلگندي Рамазан айында ораза ұстау парыз етілді. Бәлкім сендер тақуа боларсыңдар. فوجه الله الخطاب الى المؤمنين. Және бұл жерде аса жоғары Аллах өзінің осы жолдауын кімдерге айтып тұр? Мүминдерге және иман келтіргендерге айтып тұр. Мүминин деп айтып тұр, я? نيجي يا أيها الذين آمنوا نيوشن ديلا لأن الصيام رمضان من مقتضيات الإيمان ويتكينا رمضان داخل ورزا بل إيماننا نيسي ديلا إيماننا بلغلرنا برا نيسي إيماننا نيغزدرنا برا دي نيسي إيمانغا نسقايتن نرسلرنا برا ولأن الصيام رمضان يكمل به الإيمان جاني رمضان داخل ораза арқылы адамның иманы не болады? Кәміл, толық болады. Вали анна тарка сияме рамадан янқусу бихил иман. Және рамазан айындағы оразаны тастау адамның иманының түсуіне алып келеді. Яғни тастау арқылы адамның иманы түседі дейді. Міне осы жерден біз нені, осы аяттан нені білеміз? Бұл жерде я айюхаллазина аману деп Алла тағала бос айтып жатқан жоқ, өйткені Құранда ешқандай сөз бостан себепсіз айтылмаған. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму деп айтуы, яғни бұл немен байланысты екен? Адамның иманымен байланысты екен. Содан кейін Шейх Хусаймин уақталаф аль-уламау фима лау таракаху тахаунан ва касалан хал якфур амла. Содан кейін Шейх Хусаймин осы жерде ғұламалар, егер адам ғапылдықпен, салғырттықпен, немесе жалқаулықпен оразаны тастаса, ораза ұстау керек емес деп айтпаса, бірақ жалқаулықпен ұстамаса, немесе ғапылдықпен ұстамаса, ол адам кәпір болады ма, кәпір болмайды ма деген мәселеде келіспеушілік болған ғалымдардың арасында. وَالصَّحِيْهُ أَنَّهُ لَا يَكْفُرُ бірақ дұрыс сөз ол кәпір болмайды, діннен шықпайды. وَأَنَّهُ لَا يَكْفُرُ الْإِنسَانُ بِالتَّرْكِ شَيْءٍ مِنَ الْأَرْكَانِ الْإِسْلَامِ سِوَا الشَّهَادَتَيْنِ وَالصَّلَاةِ өйткені Шейх Хусайминнің айтуы бойынша адам, мұсылман адам осы бес исламның бес рукнының екеуінен басқа нәрселерін немен қапылдықпен немесе жалқаулықпен тастағаны үшін кәпір болмайды дейді. Ол да болса екі нәрсе, бұл лә иләһә илләллаһ мұхаммад расулуллаһ деген шәһәдәні тастамаса, намазды тастамаса, ол кәпір болмайды дейді. Ва қаулуһу тааля кутиба алейкумус сиям, және Алла тағаланың сендерге ораза парыз етілді. Әй фурида, яғни сендерге бұл парыз болды, парыз қылынды. وَقَوْلُهُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ сендерден бұрынғыларға ол парыз болғандай, әй кәмә фурида عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ яғни сендерден бұрынғыларға парыз етілгенде деген сөздерді білдіреді. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ бәлкім сендер тақуа боларсыңдар. وَإِنَّمَا ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَى أَنَّهُ فُرِدَ عَلَى مَنْ قَبْلَنَا لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ яғни сендер не боласыңдар? Тақуа боларсыңдар. وَإِنَّمَا ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَى أَنَّهُ فُرِدَ عَلَى مَنْ قَبْلِنَا وَلَمْ يَذْكُرْ مِثْلَ ذَلِكَ فِي الصَّلَاةِ және осы жерде Шейх Хусаймин айтып жатыр, аса жоғары Аллах сендерге бұрынғылардай парыз етілгенде сендерге де ораза парыз етілді деп ораза туралы айтады, бірақ неге намаз туралы ондай деп айтпайды?
дейді. Өйткені дейді, лианна сияма фихи машаққа дейді. Өйткені оразада не бар? Бір қиындық бар, машаққа бар. Және не бар дейді? Табун, оттабун. Және бұда не бар? Қиыншылық, шаршау бар дейді. Оттаркун, оттаркун лил мәлуф. Және адамның сүйсініп жейтін. Немесе жақсы көретін нәрселерді тастау бар дейді. Уәлә яхфа әннаху мин әйямил қар ва тулин нәхәри якуну шадида. Және осы нәрселер ыстық күндерде. Және ұзақ болған күндерде, яғни ұзындығы ұзын болған күндерде, бұл одан да күшті болады дейді. Әлән нуфус адамдардың нелері үшін, нәпістері үшін дейді. Фазакараллаху аннаху фарадаху әлән мән қабдана тәслиятен ләна. Және Алла тағала бұны бізге дейді. Неге сендерден бұрынғыларға да парыз етілгенде, сендерге де парыз етілді дейді. Өйткені Алла тағала бұны бізге қабылдауымыз жеңіл болсын. Оңай болсын. Неге? Өйткені кейін шейх бұны осы жерде айтады. Егер біреу бір нәрсе бұйырсаң дейді, біреуге дейді. Ол оны істегісі келмесе дейді. Ауыр іс болса. Сосын сен оған айтсаң, анаған да сол нәрсе бұйырған ғой, олар да істеп атыр ғой соны. Сен неге істемейсің? Істе десең, ол адамға соны істеу не болады дейді? Жеңіл болады дейді. Ал намазда ондай қиындық жоқ, оразағыдай. Яғни тамақтан тыйылу, жақсы көретін нәрселерден тыйылу, азынан кешке дейін күн ыстық болса да су ішпеу, бұл да қиын емес. Яғни намаз ол, сондықтан да ол, не деп айтылады, көздің рахаты, көзіңнің салқыны деп айтылады. Яғни адам намазға тұрған кезде шын ықыласпен тұрса, егер ол мұхсин халге жетсе, ол намазда демалады. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Билалға не деп айтқан? Ей Билал, тұр да азан шақыр, бізді бір рахаттануға шақыр. Біз бір рахаттанайық деген. Яғни адам намазда не істейді? Рахаттанады. Бірақ ораза не қиын адамның нәпсіне. Сондықтан да басқаларға да ол парыз етілді деген сөз не деген? Не үшін айтылды дейді? Шейх Хусаймин айтады, біз оны жеңіл қабылдауымыз үшін дейді. Лианнал инсана иза алима анна хаза шайа лаху лаху ва ли гайрихи хана алейхи. Өйткені дейді, адам осыны түсінсе дейді, ол маған бізге ғана емес, басқаларға да ол парыз етілді ғой десе, бұл оған не болады дейді? Жеңіл болады дейді, оңай болады дейді. Ва закараху айдан мин ажли ан юбайина аннаху жалла ва аля акмала ланал фадаила. Және бұны дейді, екінші себеп дейді, Алла тағала бұны бізге айтқаны, атап өткені, сендерден бұрынғыларға да парыз етілді деп, өйткені Алла тағала бізге де осы нығметтерді, берген нығметтерін не істеді? Кәміл етті. Яғни бұрынғылардан сендерге берілген нығмет аз болған жоқ. Яғни сендер де осы нығметпен, осы нығметке бөлендіңдер. Яғни осы айда ораза ұстаумен. Ораза ұстау нығметіне сендерге де кәміл болды. Кәмә акмәлә лиман сабақана маша мен әл-фадайыл. Сендерден бұрынғыларға Аллах қалағандай өзің нығметтерімен кемел еткеніндей сендерді Алла тағала өзінің нығметімен не істеді? Нығметтерімен кемел етті. Яғни сендерге өзінің нығметтерін толық етті, кемел етті. Ва қаулуху тааля лаалакум таттақун ай ли ажли ан таттақуллаха лианна сияма джуннатун. Және осы жердегі, осы аяттағы Алла тағаланың лааллакум таттақун, бәлкім сендер тақуа боларсың деген сөз, яғни ли ажли ан таттақуллаха. Бұл жерде сендер осындай істесеңдер тақуа боласыңдар. Яғни тақуалықтарың арту үшін, тақуалықтарың көбею үшін ли анна сияма джуннатун. Өйткені ораза бұл қалқан. Джунна деген ол қалқан. Яқика минал маасы. Ол сені қалқан. Неден қорғайды? Бағынбаушылықтардан, күнәлардан қорғайды. Ва яфика минан нари. Және сор арқылы сені неден? Тозақтан, оттан қорғайды. Ли анна ман сама рамадана иманан ва ихтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин дзамбихи.
Өйткені дейді, кім Рамазан айын иманмен және сауап алам деген үмітпен ораза ұстаса, оған бұрынғы өткен күнәлары істейді дейді, кешіріледі дейді. Оған бұрынғы өткен күнәлары кешіріледі дейді. وقوله لعلكم تتقون أو من أجل التقوى وهذه هي يعني وص سندير تقوى بالله روشن من وص نديد حكمة من إيجاب الصوم يعني ورزانن بارزت لونن دان الله دا وص نيوشن كم تقوى لك أرتروشن يعني أزمن كشكدين تمام إشبيو غنا يمس تيلو غنا يمس сол тыйлық неге тыйлу неге алып келу керек екен? Тақуалықтың артуына алып келу керек екен. Сондықтан да ғалымдар айтады, егер сен Рамазанды шығарып салғаннан кейін өзгермеген болсаң, значит, сен тек ішпедің, жемедің, иә, болды. Бұдан басқа еш нәрсе алмадың. Ал егер сен Рамазанды аяқтап болғаннан кейін, оразаңнан кейін, Рамаза біткеннен кейін өзіңнің тақуалығыңның, иманыңның артқанын сезінсең, күнә істеуден қорқатын болсаң, жамандықтардан күнә істеуді жалғастырып қорқатын болсаң, артқан болса, демек сен оразаң, Рамазаның сен үшін не болғаны, пайда болғаны. Өйткені Шейх Хусаймен айтқандай, лааллакум таттақун, сендер тақуа болуларың үшін деген, не дейді Алла Тағала бұны Рамазанның даналығы осы да дейді. Яғни бізді Алла Тағала қинағысы келмейді. Тек қана тамақ ішпеумен, немесе сусын ішпеумен, немесе белгілі бір шахуатымыздан тыйылумен, әшейін жай ғана қинағысы келмейді. Жоқ, ол біздің тақуалығымыздың артуын қалайды бізден. Ол оған мұқтаж емес, бірақ біз соған мұқтаж. Неге? Өйткені тақуалығымыз артса, біз күнә істемейтін боламыз. Күнә істемейтін болсақ, біз не боламыз? Біз Аллахтың мейіріміне лайықты, лайықтырақ боламыз. Аллахтың жәннатына лайықтырақ боламыз. Аллахтың сыйына, сауабына лайықтырақ боламыз. Аллах бізге жақсылықты қалап. Осы оразаны бізге не істеп отыр? Парыз етіп отыр. وَيَدُلُّ عَلَى هَذَا قَوْلُهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَّلَمْ مَنْ لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه يعني وصغان يعني وصدان القى پیغمبر صلى الله عليه وسلم мына сөздері дәлел болады дейді. Кім өтірік айтуды және өтірік амал етуді және надандықты, яғни ұрыс керіс надандыққа тиісті кез келген сөздер және кез келген істер тастамаса дейді. Онда дейді, фалайса лиллахи хаджатун фи ан яда таамаху ва шарабуху. Аллахтың оның тамақпен ішіп жеуді тастауында қажеті жоқ дейді. Яғни ол Рамазанда ораза ұстап, тамақ жемей, су ішпей, шахваттарын тыйып, бірақ өтірік айтуды тастамаса, адамдарды алдауды, іс-әрекеттерінде өтірік іс-әрекет жасауын тастамаса, жаман сөз сөйлеуін тастамаса, жаман іс-амалдар жасауын тастамаса, Аллах оның тамақ жемегеніне, су ішпегеніне, шахваттан тыйылғанына мұқтаж емес. Өйткені Рамазанның хикметі адамның тақуалығының артуы, адамның күнәларды, Аллахқа ұнамсыз істерді тастауды. Тастауы. لِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يُرِيدْ أَنْ يُعَذِّبَ الْعِبَادَ بِالتَّرْكِ مَا يَشْتَهُونَ وَيَأْلَفُونَ. Өйткені аса жоғары Аллах өзінің құлдарын ішіп жақсы көретін нәрселерін, немесе шахуаттанатын нәрселерін тастаумен азаптағысы келмейді дейді. Қаламады дейді. وَلَهِنَّهُ عَرَادَ أَنْ يَدَعُوا قَوْلَ زُّور وَالْعَمَلَ بِهِ وَالْجَهْلَ. Бірақ Аллах нені қалайды дейді? Біз өтірік айтуымызды тастауды және сол өтірік амал істеуімізді, алдау, сол сияқты жамысты, және надандық іс-әрекеттерді тастауды бізден, соны қалап бізге Рамазанды не істеп дейді, бізге парыз етті дейді. ثم قال تعالى
ayyaman ma'dudat dedi. Sodan keyin Alloh taolo sanavli kunlarda deb aytdi. Zakaraha ala vachhi taqlil li yubayyana anna al-mas'alata laysat shuhuran wala sanawat wala sanawatin. Bu yerde asa jo'g'ari Alloh ayyaman ma'dudat deb не істеу үшін айтты дейді, кішірейтіп көрсету үшін айтты. Өйткені дейді, ләйсі әннел мәсәлі, өйткені мәселе, ораза ұстау, айлар емес, жылдар емес, санаулы күндер ақ. Яғни осы санаулы күндерде, кіші кірім 29, не 30 күн ақ болатын күндерде, өзінің шахуатыңды тыйсаң, ішіп жеуіңді тыйсаң, жаман сөзді тыйсаң, өтірік айтуды тыйынсаң, онда сенің жетістігің не болады? Ұлы болады. Санаулық күн деп, бұны кішірейтіп, айту үшін келтіріп отыр дейді. Уәлакиннаха айям. Яғни ол, бірақ ол не? Ай емес, жыл емес, бірақ тек санаулы күндер. Уәлайсат тауилатан. Және олар ұзақ емес. Таң атады, күн батады. Айямен мағдудат. Санаулық күндер. وقوله تعالى فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر أو كم سندردين أو روبوسا نمسي سبردا بوسا وندا بسقا كندردي ورزا أستاذن ديدا وهذا أيضا تسهيل آخر يعني بو تاخبر اللهتن كيلين مسكيني жеңілдік. Бірінші жеңілдік не? Өзі қысқа күндер. Ал осы қысқа күндердің өзінде ораза ұстай алмайтын ауру адамдар болса, онда басқа күндерде ұстасын деп Аллах бізге тағы да бір жеңілдікті беріп отыр. Ауалан. Ауалан дейді, шейх айтады, біріншіден айямун қалилатун. Күндер не? Қысқа күндер, санаулы күндер. Айямун мағдудатун. Санаулы күндер. Сәниен әнна мән кәне яшуқу алейхи сауму ли марадихи. Кімге осы ораза ұста осы күндерде ауыр болатын болса, ауырғына байланысты. Ау сафара би әннаху юфтыр. Фа иннаху юфтыр. Ал ол сапарға шық бетсе, ол не істейді дейді? Ораза ұстамайды дейді. Юфтыр. Ол ораза ұстамаса болады дейді. Ва алейхи айддатун мин айямин ухар. Және оған сол ауырған күндерін, немесе сапарда болған күндерін басқа күндерде ұстаса болады. Қыс күндерде ұстаса болады. Қысқа күндерде, салқын күндерде оны қайтып ұстаса болады. Бұл да біздің аса мейірімді, рахымды Аллаһтың мұсылмандарға өзінің құлдарына берген жеңілдігі. Аяттардың, келесі аяттардың түсіндірмесін және осы баптың түсіндірмесін келесі сабақтарымызда жалғастырамыз. Уассалаллаху аля Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин ва альхамдулиллахи раббиль аламин.